мен сахнаға шығып жатқан кезде, мойындаңыздар, араларыңыздан жоқ дегенде 10 адам айтты ғой да. Мә, мына бітті, семіріп алыпты ғой деп айтты ғой да, айтты. Жоқ дегенде 10 адам айтты ғой. Біліп тұрмын ғой мен. Еще оны жаңағының ішіне айтқаннан кейін қасындағысы үндемей қалмайды ғой. Не болса соны аузына тыға береді да дейді ғой бірдеңе. Уже я психолог. Негізі, құрметті көрермендер, өздеріңіз білесіздер, біздің театрдың директоры Тұрсынбек Қабатов, оны бәріңіз білесіздер. Біз енді мекеме болғаннан кейін, театр болғаннан кейін бізде бухгалтер бар, отдел кадр бар бізде, зам директор бар, технический состав бар, барлығы бар, охрана бәрі бар. Енді ойлайды ғой, ойбай, мына театрдың директоры Тұрсынбек болса, замы кім екен деп отқан шығарсыздар. Мен ғой. 5 жыл бұрын айтты ғой маған Тұрсынбек. Қанат, сен осы театрдың зам директоры боласың деп. 5 жыл болды, Құдайға шүкір, зам директоры болып жүргеніме. Бір жағынан ұялам. Зам директоры болып осы уақытқа дейін бір қағазға қол қойып көрмеппін ғой мен осы уақытқа дейін. Директор жоқ кезде өзімше бір жиналыс жасап көрмеппін ғой мен. Просто директордың қасында зам болып жүрем болды. Әйелім риза айтыр, кімсің десе замның әйелімін деп мәз айтыр. Сөйтіп өзім зам директорымын деп өзім әдемі болып жүрсем, театрда Қайрат келіп айтады маған: «Қанат, сен өзің зам директорымын деп жүрсің бе?» дейді. «Иә» десем, «сен есіңде болсын» дейді. Біздің бүкіл театрдың актерлары сені Тұрсынбектің құлағы деп айтады дейді маған. Иә, оның аяғы керек адам. Бірақ мен оған шүкір деймін да, құлағы болғанда. Әйтеуір сыртында ғой ол. Сен кеңірдегісің, мұрнысың десе не дейсің енді мысалға? Енді құрметті көрермендер, біз осы Әзіл әлемінің театрының актерлары сахнаға шыққан кезде сіздердің алдарыңызда еркелеп тұра бергіміз келеді. Өйткені сіздердің бізге деген қошеметтеріңіз ерекше. Мен жаңа байқағанымды айтайын, анау тесік-тесіктерден, қуыс-қуыстан байқаймын ғой. Сонда әр актерға сіздер ерекше кәдімгідей шапалақ ұрасыздар, ерекше қошеметпен күтіп жатсыздар. Менің түсінгенім, бұл сіздердің бізге деген махаббаттарыңыз деп түсіндім мен. Біздің театрдың актерлары да сондай. Әрқайсысы сахнаға шығатын кезде үлкен жауапкершілікті сезініп шығады. Осы залда отырған көрерменді бір түйір әзілмен болса да күлдірсем екен, көңілін көтерсем екен деп шығады. Бұл біздің сіздерге деген махаббатымыз деп түсініңіздер. Махаббатымыз мәңгі болсын, көрермен. Енді жаңа шыға салып бірден махаббат жайлы әңгіме қозғап жатқандан байқап тұрған шығарсыздар. Мен бүгін махаббат туралы әзіл айтайын деп отқанымды. Мен енді түсінемін, менің түрім махаббат туралы әңгіме айтатын түр емес негізі. Жоқ түр ғой бұл деген. Бұны білемін мен, түнгі сағат 11-де қылмыс пен жаза деген бағдарлама жүргізетін түр бұл. Әрі кеткенде. Ауа райына да жарамады ғой, бұны апарып көрдім ғой мен. Бірақ айту керек, сезім бар екен менде. Бірақ өзіме осыдан бір 10 жыл бұрын ба уәде берген, мен ешқашан махаббат деген сөзді аузымнан шығармаймын деп. Енді себебі бар оның, айтайын. Ең алғаш келіншегіміз екеуміз үйленген жылдары, Нұргүл әйелім ғой, екеуміз үйленген жылдары не болса соны сұрай беретін. Енді қызық қой, жаңа түсіп жатқан келіншек, өзі сыпайы, жаңа үйдің адамдарына жақсы көріну үшін бір әзіл айтсаң дейтін кездер ғой. Қазір ғой маска шешілгеннен кейін бірдеңе десең ха деп кетіп қала беретін бірден. Сол кезде менен сұрады: «Қанат, жан, маған алғашқы махаббатың туралы айтып берші» деп. Сосын мен айттым: «Қанат, Нұргүл, менде алғашқы махаббат деген болған емес ешқашан. Бірінші рет прикинь, сені көріп тұрмын мен, сен» деп ше. «Ой, жан, айтшы, не может быть, бүкіл еркектердің барлығының алғашқы бала махаббаты болады ғой, айтшы» деп қоймағасын бәрін айтып берген ғой мен. Көрші Жадыра деген қызбен жүрдім, 5 жыл жүрдім онымен. Ол мені сүйді, мен оны сүйдім, ол мені әлі күтіп жүр, мен де күтіп жүрмін деп бәрін айтып бергенмін ғой. Содан семья құрып кете жаздады да қоя қой дедім құрсын. Қазір бірдеңе десең Жадыра дейді, үнің өшеді де қалады, болды әйтеуір. Енді ғалымдар зерттеу жұмыстарын жүргізген екен, жаңағы Америка жақта ма, Европа білмеймін, сауалнама жүргізіпті студенттердің арасында: «Сен махаббатты қалай түсінесің» деп. Сөйтсе 97% ол қыз бен жігіттің арасындағы сезім деп жауап беріпті. Яғни ол қыз бен жігіттің арасындағы ол сезім, ол махаббат. Дұрыс қой, түсінеміз енді махаббат. Бірақ енді ол қыз бен жігітке әкеліп тіреп қоймау керек қой махаббатты. Махаббаттың түр түрі көп. Мысалға отанға деген махаббат, туған жерге, ағайын туған туысқа, бауырыңа, жалпы қоғамға деген махаббат. Өзің тіпті машинаңа да, үйіңе де болады ғой адам махаббаты. Мысалы мен Нұргүлді айтайын сіздерге, менің банкомат карточкама деген махаббат ерекше. Ана карточканы жоғалтып алса, махаббатпен іздеп жүріп тауып алады ғой. Көрдің ба, әркімнің сезімі әртүрлі әр нәрсеге. Сіздер байқайсыздар ма, үйдің
тұңғыш ұлы немесе қызы неге әдемі болады? Өйткені оны ата-анасы махаббатпен күткен. Дүниеге келгеннен кейін баланың асты үстіне түскен, бүкіл махаббатын сол балаға арнаған, оқта, тоқта, тұңғыш қой қызығы көріп отқан, махаббатқа бөленген бала ақылды әдемі болады. Байқадыңыздар ма? Енді мен үйдің төртінші баласы екенімді байқап тұрған шығарсыздар осы кезде. Бірақ оған шүкір деймін мен. Алтыншы баланы көрсеңіздер менің інімді, ойбай. Әкешем фантазиясын бөлек қой деймін да мен кәдімгідей. Мұрны әр жерде, құлағы ана жерде, әйтеуір адам мен, тіпә-тіпә, бауырымға жақсы көресің. Енді қараңыздар, енді махаббат деп жатырмыз. Біз енді ең керемет бір сөз бар бізде қазақта. Ананың балаға деген махаббаты. Одан асқан дүниеде махаббат жоқ. Ең ұлы сезім ол ананың балаға деген махаббаты. Бірақ біз көбінен әкенің балаға деген махаббатын біз қолданбайды екенбіз. Мен байқағам. Кім айтты, әкелерде махаббат болмайды деп баласына? Болады. Мысалы, мен өз басым әкем махаббатына бөленіп өскен адаммын мен. Біз просто андайда біз білдіртпейміз балдарымызға махаббатымызды. Ұяламыз ба, бірдеңе. Балаңды мысалы еркелетесің ғой, папасының баласы, а сенінінінарары. Ана балаң кәдімгідей ха-ха деп елеріп жатса, кешіреді бір түп. Тістеп, шымшып, груви ғой деймін да біздің махаббат. Ол байғұс жылайды, өзің жұбатып ал дейсің, кетесің сосын. Енді қараңыздар, жаңа әке махаббатын көрдім деп жатырмын ғой. Мен енді кішкентай кезімізде 93-94 жылдары енді менің ғана емес бүкіл қазақтың енді тұрмыс төмен болды. Сол кезде қиын жағдай болды ғой. Үйде жейтін тамақ жоқ сол кезде. Бірақ күнде жұмыртқа жейтінбіз біз. Өйткені үйде тауық пен біздің қораз болды ғой. Күнде жұмыртқа жейміз. Күнде жатар кезде тілейміз біз. Е, Алла Тағала осы тауық пен қораздың махаббаты мәңгі болса екен дейтінбіз біз. Ана екеуі ұрсықпаса біз аштан өлейін деп тұр ғой уже біз деген. Тауық қорадан өтіп баратамыз да бір екеуіне қараймыз. Екеуі қалай тату ма екен, ұрсықпаған жоқ па деп. Екеуі екі жаққа қарап тұрса қосамыз біз. Сіздер қалаулымды енді көріп жатсыздар ғой. Біз 93-те көріп тұрғанбыз тауық кетектің ішінде. Үй ішімізбен ашамата етіп қой кәдімгідей. Қораз аняққа, тауық аняққа қарап тұрса қосылып қасында тұрамыз біз. Қораз сенің жігіт емессің ба, неге тауықтың көңілін таппайсың сен? Не деген масқара сен, қораз мысалы сен деген қанша бұл нәзік қой. Тауық мұжы сен қоразға бірдеңені ренжітіп қойған шығарсың. Өйтіп болмайды, сендердің ұрысқандарың бізге зиян етеді. Барыңдар аняққа барып сөйлесіңдер деп ішке қораға кіргізіп жібересің сырласу бөлмесіне. Сосын шығады. Енді былай қарап тұрсаң, қазір қалауымда тауық махаббат қой деймін да ана балдардың бәрі істеп отқаны. Бәрінің әңгімесі сол, ана қораз ұнамайды, мына тауық ұнамайды, білмеймін, новый тауық тауып алу керек еді. Бір әңгімелері сол енді қарап отырсаң. Тура біздің қорадағы баяғы. Сол кезде жаңа айтып қой, жұмыртқа дым жоқ үйде, әйтеуір жұмыртқа жейміз, оған да шүкір. Сол кезде күнде жатар кезде баламын ғой, сөзге түсінбеймін ба, жоқ дегенді білмеймін ба, әкеме қарап, әке, мен қатты ұйқым келіп жатыр, маған кітап оқып беріңізші дейтін. Үйде кітап жоқ қой, қаяқтан, балам кітап жоқ үйде деп айтпайтын әкем. Болды балам, жата тұр, қазір оқып беремін дейді да, өзімнің метіркемді оқып беретін менің. Туу туралы куәлігімді. Қазақстан Республикасының әділет басқармасынан берілді дегенде мен ұйықтап қалатын, қинамай ақ қояйыншы деп әрі қарай. Папа, бүгін тағы да осы кітапты оқиын деп жатырсың ба десем, жоқ, бар басқа кітап деп қарындасымдікін оқып беретін менің. 6 жыл метрке тыңдап өскен адам мен, анау мынау нәрсені сұрамай ақ қойыңыздар. Мен ана миым жетпейді, ана Кореядан келгендерді күтіп алуға, картина қарап жүруге, мен түсінбеймін мен оны. Метрке мен қайқа барасың деймін да мысалға. Енді қараңыздар. Енді бұл ата ананың махаббаты ғой балаға деген. Әйтеуір жоқтан бар жасап, әйтеуір көңілін табу. Адам жұмысына деген де махаббат болу керек екен. Мысалға, сен электрик болсаң, махаббатпен істеу керек екен жұмысыңды. Әйтпесе тоққа түсесің. Дұрыс қой, ә? Сен мұғалім болсаң, өзің шәкірттеріңе махаббатпен қарау керек. Әйтпесе сол кезде ғана олардан нәтиже шығады екен. Біздің театрдың актерлары да сондай, сахнаға шыққанда сіздерге махаббатпен қарайды. Өйткені сіздердің махаббаттарыңызға бөлену үшін. Жасай беріңіздер, көрермен.